Аққу Қайыржанова төрт баланың анасы. Балаларының ең үлкені 8 жаста, кішісі 8 айлық. Саяжайда тұрып жатқандарына 4 жыл болған. Жұбайы кірпіш зауытында жұмыс істейді. Өзі бала күтіміне байланысты демалыста. Сәбиінің 1 жасқа толуына байланысты 25 мың теңге және көп балалы ана ретінде 42 мың теңге жәрдемақы алады. Біргеміз акциясы жөнінде құрбысынан естіген. Узнала, получается, подруга. Көп балалы аналарға көмек көрсетіліп жатқандығын WhatsApp желісі арқылы құрбымнан білдім. Нұр Отанға хабарласқан едім. Олар растады. Ертең келіп көмек көрсететіндерін айтты. Содан соң телефон нөмірлерін жазып алдым. Меценаттар да біргеміз акциясын қолдауда. Жас отандық волонтерлар тобы апта сайын көмекке мұқтаж жандарға барып, жәрдем көрсетуде. Күніне шамамен 10 отбасыға азық-түлік себеттерін таратып үлгереді. В рамках акции біз біргеміз, Біз біргеміз акциясы аясында біз 422 отбасына көмек көрсеттік. Азық-түлік себеттерін таратамыз. Оның ішінде маскалар, антисептиктер және макарон өнімдері, күріш, ұн, май сияқты ең қажетті азық-түліктер бар. Айта кетейік, акция азаматтардың 7 санатын қамтыды. Бұл аз қамтылғандар, көп балалы отбасылар, бірінші топтағы мүгедектер, мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасылар, жетім балалар, сондай-ақ ең төменгі зейнетақы алушылар, майдангерлер мен оларға теңестірілген адамдар мен тыл ардагерлері. Тұмар Бабасанова, Жамал Ғабдуллина, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.